Мәжіліс референдум туралы заң жобасын қабылдады. Төменгі палатаның спикері Ерлан Қошанов заңдағы түзетулер тек дауыс беру ережесіне енгізілгенін мәлімдеп, референдумда қалай дауыс берілетінін түсіндірді. Айтуынша, осыған дейін азамат қажет емес нұсқаны, яғни «я» немесе «жоқты» сызып тастайтын. Ал жаңа түзетуде өзіміздің сайлаудағы тәжірибеміз бойынша «я» немесе «жоқтың» жанына белгі қою арқала дауыс беру керек. Заң жобасы республикалық референдум өткізу кезінде бюллетендерге қойылатын талаптарды регламенттейтін ережені қамтиды. Бұл дауыс беру рәсімін жүзеге асыру процесінде азаматтарға қолайлы жағдай жасайды. Сонымен қатар, мәжілісте бюллетенде қанша сұрақ болатыны және ол қашан шығатыны әлі нақты белгісіз екені айтылды. Уақыты президенттің шешіміне сай бекітілетінін жеткізді. Арнай жарлыққа байланысты халықтың назарына ұсынылып отырған сұрақтар да сол кезде анықталатын болады. Ал депутат Жұлдыз Сүлейменова онлайн дауыс беру жүйесін жетілдіру керектігін айтты. Бүгін министрдің өзі айтты, біз қазір платформалық модельге көшіп жатырмыз, оған да бірнеше уақыт керек болады деді. Біз өйткені өмірдің бәрі цифрландыруға келе жатыр. Жасанды интеллект және цифрландыру біздің өміріміздің күнделікті өмірге айналып жатыр, сондықтан бұл болашақтың нәрсесі. Қазіргі таңда біз сайлаудың әділетті өтуіне байланысты, дауыстардың бәрінің әділетті болуына байланысты бұл дүниені әлде де жетілдіруіміз қажет болады.